Жапонияның Фукусима атом электр станциясынан теңізге радиоактивті су төгіліп жатыр. Мамандар судағы радиация деңгейінің жоғары екендігін анықтады. ТЭПКО атом электр станциясы компаниясының басшылары су қоймаларында ақау байқалмағанын айтса да, олардың жұмысы уақытша тоқтатылды. Естеріңізге салайық, 2011 жылдың наурызында болған өте күшті жер сілкінісімен одан кейін пайда болған цунамидің кесірінен Фукусима атом электр станциясына қатты зақым келген болатын.